Сәлем, құрметті достар, бүгін сіздермен Абай Кест. Және біз бүгін өзіміздің жобамыз бойынша подкаст түсірудің екінші бөлімін бастамақшымыз. Жалпы бүгін біздің тақырыбымыз ол адамның өз-өзіне есеп беру. Абай Құнанбай айтып кеткендей, адам өз-өзіне кем дегенде күніне бір рет немесе аптасына ең кем болмағанда айына бір рет өз-өзіңе есеп бер деген сөзін арқау ету арқылы біз өзімізге осы тақырыпты бүгін қозғамақшымыз. Жалпы бүгін бізде Абай Кестте екінші қонағымыз ол Астана қаласы мұғалім әрдайым жобасының академиялық координаторы Маху Арайлым келіп отыр. Арайлым, қош келдің. Қалың қалай, жақсы ма? Қош келдік, бәрі жақсы. Жалпы бүгін енді осы жалпы жастардың арасында өзіңді өзің дамыту бойынша көптеген челлендждермен, көптеген бастамалардың негізгі авторы өзіңсің. Жалпы енді бүгін жастарға өзіңнің көкейтесті мәселеңді және пайдалы челлендждерді, пайдалы ақпараттарды бөлісе кетсең, нұр үстіне нұр болатын еді. Жалпы өзіміздің подкастымызды бастасақ. Жалпы ең бірінші Арай подкастымызды бұл өзі адамның өз-өзіне есеп беру деген не? Және оны қарапайым тілмен қалай түсіндірер едің? Жалпы адамның өмірінде дағды деген сөз болады, сол дағдыны қалыптастыру деген термин болады. Және сол дағдыны қалыптастыруды адам қай кезінде бастау керек? Мысалы, туылғаннан есін білген кезден бастау керек па, немесе бір есін біліп мектеп кезінен, немесе бір университет қабырғасына келген кезден бастау керек па? Адамның жалпы дағдыны қалыптастыру қай кезінде дұрыс, қай кезеңде ол дұрыс болып саналады? Жалпы содан бастасақ. Рахмет. Қазіргі біздің 21 ғасырда жастардың екінің бірінің тіліне тиек етіп жүрген сөз осы өз-өзіне есеп беру. Қазіргі заманда сондай бір трендке айналып кеткен сөз. Бірақ осыны бірнеше ғасыр бұрын біздің хакім Абай өзінің 13-ші қара сөзінде айтып кеткен. Сен айтқандай өте жақсы, керемет айтып кеттің Абайдың қара сөзін. Ал қазіргі таңда біздің міндетіміз енді сол Абайдың айтып кеткен теориясы бойынша әрекет ету. Жалпы есеп беру дегенді адамдар былай түсінуі мүмкін. Мысалы, тек ойша, мысалы, мен бүгін анда бардым, мұнда бардым, былай жасадым деп ойлап жүре беру мүмкін. Бірақ өз-өзіңе есеп беруді өзіңді қызықтыру үшін неше түрлі креативті нұсқада жасауға болады. Мысалы, сіз жазғанды жақсы көретін адам болуыңыз мүмкін. Дәл сол дағдыны пайдалану керек. Яғни күнде кешке болмаса да Абайдың өзі айтып кеткендей, тым болмаса айына бір. Негізі айына бір тым болмаса деп жеткізген Абай. Айына бір негізінен аз деп ойлаймын. Күнне бір, егер шамаңыз жетсе, шаршап қалмасаңыз, тез жалығатын адам болмасаңыз, сіздер фокус таланты жоғары орналасқан болса, жоғары қалыптасқан болса бойыңызда, онда күнделікті есеп берген дұрыс. Мысалы, есеп беру дегенде оны қиындатып алуға болмайды. Есеп беру бар, жұмыста есеп беру бар, сабақта есеп беру бар. Бірақ өзімізге есеп беру ол мүлдем бөлек дүние. Мысалы, кешке отырыңызда блокнотыңызды ашып жазыңыз. Ол бір жағынан есеп беру деп айтылғанмен, ол өзімізге мотивация. Вот, мен осы нәрселерді жасап жатырмын, осындай жақсы нәрселер жасағам деген сияқты өзімізге есеп береміз. Егер жазуды жақсы көрмейтін адам болсаңыз, электронды нұсқада жасауға болады. Қазіргі таңда 21 ғасыр цифрлық сауаттылық сондай бір дамып кеткен заманда қазіргі таңда мен ұсынар едім, Notion бағдарламасын ұсынатын едім. Notion деген бағдарлама шықты, ішінде өте көп мүмкіндіктер бар. Және де Google Sheets бар. Мысалы, Excel қиынырақ болуы мүмкін, бірақ бізге оңай Google Sheets болуы мүмкін. Google Sheets'тің өзіне тек қана ақ параққа қара шрифтпен жазбай, неше түрлі креативті дүниелер ойлап табуымызға болады. Ол біздің ниетімізге байланысты. Негізі өте күшті сөз бар. Ниет қаншалықты терең болса, адам соншалықты алысқа шабады дейді. Алдымен өз-өзіңізге есеп беруге бірінші жақсылап тұрып ниет қойған дұрыс. Ниет дұрыстау керек. Жаңағыдай не деп айтады? Серпіліс дұрыс болу керек адамның ішіндегі. Соңына дейін баруға өз-өзімізді алдын ала дайындауымыз керек. Жалпы енді жаңа айтып өттік, қай кезден бастап жақсылап ниет етіп, қай кезден бастаған дұрыс? Қалай ойлайсың? Мен айтар едім. Жаңа өз-өзіне есеп беру әлде жас таңдамай ма? Мен айтар едім, қай жаста ол сізге берілді, сол ой қай жаста келді. Негізі миымызға келген кез келген ойға бекер деп қарауға болмайды. Ол ойымызға келді ма, демек біз оны жасай алатын адамбыз. Жасай алатын жастамыз. Біреуге ол 18 жасында келуі мүмкін, біреуге 30-40 жасында келуі мүмкін. Ол талант. Ештеңеде кеш емес. Тіпті біздің ата-аналарымыз айтып жатады ғой, болды мен қартайдым, болды мен үлкейдім. Бірақ
тал бесіктен жер бесікке дейін білім алу деген дүние бар да. Дәл сол сияқты өзіміздің дамуымызға көңіл бөлу жас таңдамайды деп ойлаймын. Мысалы, бұрынғы заманда ата-анамыздың ондай дүниелерге жаңағыдай көңіл бөлетін уақыты болған жоқ. Алайда қазіргі заманның талабы сол болып жатыр. Адамдар бір-бірімен білім жағынан бәсекелестікте болып жатырғандықтан, қазірдің өзінде осы есеп беру деген дүниені естіп, көріп, жақсы дүние екен деп ойланып отырған адам болса, қанша жаста болса да бастап кеткен дұрыс деп ойлаймын. Бірақ әрине ең дұрысы ол біздің жастық шағымызды осындай бір құндылықпен сапалы өткізу. Өзімізге есеп беру арқылы. Жалпы жас кезінде адамның өзіне нақты ой келген кезден бастап. Студенттерде мүмкіндік өте көп. Мен айтар едім, ең дамуға, осындай дүниелерді бойымызға сіңіруге, жүрекпен қабылдауға ең қолайлы сәт ол біздің студенттік шағымыз. Енді жастардың арасында жалпы бір тренд деген сөз бар қазіргі кезде. Бәрі айтады. Қай жерге кірсең де тренд деген сөз бар. Енді осы жақсы әдетті қалыптастыруды біз қалай трендке айналдыра аламыз? Мүмкін бір блог жүргізуіміз керек па, әлде оны инстаграмға саламыз ба, тиктокқа саламыз ба, бәлкім бір ютубқа өзіміздің күнделікті таңнан кешке дейінгі бір блогты жүргіземіз ба. Және өзіңе де пайдалы, соны көріп отырған көрерменге де бір пайдалы болатындай бір дүние ала алатындай қалай жүргізсек болады сол нәрселерді? Қазіргі таңда кішігірім болса да осы сферада жүрген адамдардың бірімін. Себебі өзіме ұнайды. Мен ойлаймын, кейде мүмкін менде инстаграм болмаса, кері байланыс болмаса, мүмкін мен бұл дүниелерді жасай алмайтын бедім, мүлдем. Ең бірінші адамның бойында болу керек дүние ол жауапкершілік. Өзіңнің алдындағы жауапкершілік, өзгенің алдындағы жауапкершілік. Мысалы, егер сіз, мен туғаннан дисциплина мықты адам емеспін. Оқушы кезде ондай бір тұрақты болған жоқпын. Ал студент кезде бұл қабілет жүре бара менің бойыма қалыптасты. Мысалы, неге? Себебі мен инстаграм арқылы өзімнің аудиториямның алдында жауапкершілік алдым. Аудиториямның алдында жауапкершілік сезіне алдым. Сол арқылы өзіме де әсер еттім, өзгеге де әсер еттім. Яғни, біріншіден, сіз өзіңіз мотивация аласыз. Сізді адамдар көреді, қайталайды, қызығады, шақырады деген сияқты. Мысалы, сіз белгілі бір ортада үлгілі адам болып қалыптасыз. Қай ортада жүрсіз, сол ортада сізден адамдар үлгі ала бастайды. Сол сияқты инстаграмда да үлгілі болуға болады. Инстаграм арқылы, яғни біріншіден өзімнің сол күнделікті тұрақты өзімнің алдыма қойған жоспарларымды жасауыма басты себеп инстаграмда блог жүргізу, салып тұру күнделікті істерімді. Екіншіден, өзгелердің жасауына себеп инстаграм. Үшіншіден, мысалы сіздің күнделікті қалай айтсам болады? Осы сияқты мысалы қарапайым біреу сізді подкастқа шақыру мүмкін, семинарға шақыру мүмкін. Содан көрермен өзі бір ой алады дейсіз. Оның барлығы сізге деген ойды қалыптастырады. Ең бірінші маған себеп болған ол инстаграм. Негізі инстаграмды мүлдем бір басқа сферада бастадым, бірақ жаймен өзінің жолын табады ғой. Абай айтады ғой, сенде бір кірпіш неге кетігін тапта бар қалан дейді. Сол жолдың жаймен бірінші баспалдақтарын басып келе жатырмын деп ойлаймын. Жақсы. Жалпы енді осы күнделікті өз-өзіне есеп беру нәрселерін инстаграмға саласыз ғой. Инстаграмға саласыз, күнделікті таңертең тұрдыңыз, салдыңыз. Любой бір жақсы әдеттерді салып жатырсыз. Бірақ күнде бір сол нәрседен жалығатындай сәттер бола ма кейде? Осы сұрақты мен негізі өзіме де қойып көрдім. Адам жаратылысы мынадай болып келеді. Біз мәңгілікті жақсы көреміз. Адамдар бір нәрседен ләззат алса, сол ләззатқа қайта-қайта оралғысы келіп тұрады адам. Себебі адам жаратылысы сондай. Ол туралы да Абайдың айтқан көп деген сөздері бар, өте жақсы сөздері бар. Сол сияқты біз жаман нәрселерге тез үйреніп кете аламыз. Мысалы, біреу энергетик ішсе, энергетикке үйреніп алады. Себебі оның ләззатын сезеді, рахатын сезеді. Сол сияқты жақсы дүниелердің де рахатын сезуге болады. Мысалы, азартқа кіреді ғой адам. Сол сияқты, мысалы, карта ойнап азартқа кіруге болады, және кітап оқып азартқа кіруге болады деген сияқты ғой. Андай, бір керемет сөз бар ғой. Аш қасқырдай балаларды оқуға кірістім дейді. Ол да бір қалай айтсам болады. Нәпсінің жетегінде кетіп жатыр, бірақ жақсы жаққа кетіп жатқан жұмыста уже. Сол сияқты, мысалы, қарапайым таңғы жаттығуды алатын болсақ, таңғы жаттығуды жасауға сіз басында қиындықтар болады. Адам бәрібір бірден үйреніп кетпейді. Басында тұрғыңыз келмейді, денеңізді қозғалтыңыз, тіпті элементарный киілгіңіз келмеуі мүмкін. Соған ерінетін жаратылыспыз біз негізі адамдар. Бірақ сіз сол қиындықтардан өтіп
күнделікті как минимум 2 минут, одан ол өседі, 5 минут болады, 7 минут, 10 минут аз-аздан үздіксіз өсіріп отыратын болсақ, біз сол жақсылыққа тәуелді болып қаламыз. Уже күнделікті ұйқыдан тұрасыз, сіз оған тәуелді болып қалғансыз, оны жасамай тұра алмайсыз. Мысалы, кітап оқып жүрген адам болсаңыз, кітапсыз өзіңізді ақымақ сезінуіңіз мүмкін. Кітап айтады ғой, бір адаммен кеңескендей боласың, бір тұлғамен кеңескендей боласың. Сол сияқты кітап оқып өзімізді басымызда қинап үйрететін болсақ, басында кейін кітапсыз күндер бізге қараңғы болып көрініп қалуы мүмкін. Мен осылай айтар едім. Мен өзімнің тәжірибемнен айтып тұрмын да, басында жаттығу жасау маған қиын болса, жүгіру қиын болса, қазіргі таңда мен оларсыз өзімді толыққанды адам сезінбеймін деген сияқты ғой. Ол үшін әрине адам ондай деңгейге бірден жетпейді. Күрес керек болады, жұмыс керек болады өзіңмен, жаңағыдай өзіңе есеп, оның барлығы өте маңызды осы жолда. Құрметті достар, жазып алыңыздар. Аз-аздан және үздіксіз дейді. Аз-аздан барлығын үздіксіз жасау арқылы біз жақсы әдеттерімізді қалыптастыратын ең бірінші нұсқау, ең бірінші деңгей осы екен. Жазып алыңыздар. Жалпы енді бізде осы Абайдың тақырыбы деп жатырмыз. Абай Құнанбаевқа байланысты болғандықтан, Абайдың жаңағы өзгеден емес, өзіңнен сұра дейді. Өзгеден сұра. Және өзінің 5-ші қара сөзінде айтып жатыр, көңілімде бір ұя бар. Жалпы осыған қалай ойлайсыз? Абай бұнымен не меңземекші болды екен? Және осы өз-өзіңе есеп берумен осының бір байланысы бар ма? Көңіліндегі бір ұясы. Өзгеден емес, өзіңнен сұра деп тұр. Негізі бұрынғы ұлы тұлғалардың қайсысын оқитын болсақ та, Абайдың айтып кеткендей көңілдерінде бір ұя бар. Бір нәрсемен, қазіргі тілмен айтқанда, дерттенген. Өздерінің белгілі бір дерті болған. Бірақ ол адамдардың дертімен біздің дертіміз мүлдем салыстыруға келмеуі мүмкін. Олардың рухани деңгейлерінің, жаңағыдай дерттерінің деңгейі үлкен болғаны соншалық, олар халықты ойлап дерттенген, ұлтты ойлап дерттенген. Тіпті олардың деңгейі биік болған соншалық, олар өздері талқыланбаған да, олар міндетті сондай болуға, ұлы болуға, білімді болуға, ақылды болуға міндетті. Ол міндет мойында бар, жауапкершілік бар, енді халықпен айналысу керек, халыққа ұстаз болу керек. Сол сияқты қазіргі біздің заманымызда да біз мысалы олардың жасағандай ерлік жасай алмауымыз мүмкін. Себебі қазір заман басқа. Бірақ біз қазіргі заманның Абайы бола аламыз. Қазіргі заманның Міржақыбы бола аламыз. Мысалы Ыбырайы бола аламыз. Бірақ қазіргі нұсқада, қазіргі заманның нұсқасында. Қазіргі жастардың көзқарасымен, олардың айтатын нәрсесімен не қарайды, не таңдайды, соған байланысты барлығы. Біз де көңілімізге бір ұя қалыптастыра аламыз, заманауи түрде. Жақсы. Бұны екінші заметкаға жазып алыңыздар. Жалпы енді сіздің инстаграмыңызды ақтардық. Инстаграмыңызды қараймыз, өзіміз тұрақты көрерменбіз, бақылап қарап отырамыз. Жалпы енді сіздің инстаграмыңыздан рефлексия сөзін байқадық. Біз рефлексия ұғымымен келетін бір ұғымдарды байқап қарадық. Соның ішінде енді осы жақсы әдет қалыптастыру үшін күнделікті қандай рефлексиялық жаттығулар жасап отыру керек? Немесе сізде де байқадық, біз сіз челлендждер ұйымдастырады екенсіз, күнделікті 2 апталық челлендж, 3 апталық челлендждеріңіз бар, 21 күндік челлендж қойдым, қателеспесем. Жалпы сол 21 күн ережесі туралы көрермендерге айта кетсеңіз, ол ереженің ішінде не болады? Бәлкім көрермендердің бір-екеуі келіп сізге қатысып қалар 21 күндік ережеге. Сізге жазуы мүмкін инстаграмнан деген секілді. Адам негізі басында кейбір дүниелерді қиын қылып көреді, бірақ сол қиындықтардан өткеннен кейін ол біздің бойымызға күнделікті әдет болып қалыптасады. Басында қиын қылып көреміз, бірақ уже ол біздің күнделікті әдетіміз болып қалады. Адам деңгей өскен сайын, біз мұғалімбіз ғой. Негізі мұғалім қандай жағдайда дамиды, әрдайым оқушы позициясында болса дамиды. Мысалы айтады да, кейбір мұғалімдер болады дейді, алдына келген оқушыны түсінбейді. Мысалы, неге бұны білмейсің деп сұрақ қою мүмкін. Ал егер мұғалім әрдайым оқушы болса, жаңа дүниемен танысып отырса, жаңа нәрселерді біліп отырса, оқушыға ондай сұрақ қоймаушы еді. Себебі өзі оқушы. Адам өмір бойы мұғалім, ұлт ұстазы болса да, өмір бойы оқушы болуды ұмытпау керек. Тек мұғалім емес, ол барлық адамға байланысты деп ойлаймын. Сол сияқты, жаңағыдай басында осындай дүниелерден бастасам, кейін челлендждерімнің бағыты ауысты. Мысалы, 17 апта бойы мен жаңағыдай күнделікті айтылып жүрген су ішу, ерте тұру, кітап оқу, жаттығу жасау, жүгіру деген сияқты әдеттерді қалыптастырып алдым. Кейін оны инстаграмға салу менің өзіме қызық емес болып кетті. Себебі уже
бір деңгейден екінші деңгейге көтерілдім деген сияқты. Мен осы соңғы 21 күндік марафонның атын да ауыстырдым. Бұрынғыдай даму деген сияқты қойған жоқпын. Blessed Day деп ағылшынша қойдым. Оның өзі маған бір деңгей сияқты болып көрінді. Ішін ағылшынша толтырдым. Себебі қазақша толтыру қызық емес болып кетті да, кәдімгідей. Өзіме қызық емес болып кетті. Адамдарда бірақ кері байланыс бар, шүкір. Адамдар ондай дүниелерден жалықпайды. Жастар менде көбі, жастар ондай жақсы көреді ғой, қызығады, мен де жасаймын, мен де ертең тұрамын, мен де оқимын деген сияқты. Оларға мотивация да кәдімгідей. Осы жолы марафонымда өзгерттім. Мысалы, таңертең ерте тұру, анау мынау деген дүниелерді алып тастадым. Бірақ өзіме әлі күнге дейін қиын болып жүрген тұстары бар, оларды қалдырдым. Мысалы, рилс көру қиын болып кетті. Мысалы, кітап оқимын, бірақ кітап оқысам да параллельно рилс көру менде әлі бар деген сияқты. Рилс көрмейді емес, рилс арқылы да біз пайдалы дүниелер көре аламыз. ютубты подкаст тыңдау арқылы пайдалы жаққа пайдалана аламыз да. Негізі кез келген дүниені пайдалы жаққа пайдалана аламыз. Осы жолы мысалы, түнгі 11-ден кейін телефон қарамау деген сияқты, сондай өзіме рухани құндылығыма әсер ететін дүниелерді қостым. Осы жолы марафоныма 21 күн бүгін аяқталды. Құттықтаймын сізді, марафонның аяқталды. Рахмет. Бүгін Инстаграмға есеп видеосын салуым керек. Болды. Барлықтарымыз Футарайка аккаунтына тіркеліп, бүгінгі есеп беру видеосын бірге қарайғы. Күшті болатын сияқты, көрейік бәріміз. Жалпы енді ары қарай жалғастырсақ, енді қазіргі жастардың арасында жастар жалпы біздің тақырыбымыздың барлық жастардың проблемасы ғой қазіргі кезде. Ең бір үлкен проблема ол жастардың қателіктен сынып қалуы. Сабақ алмайды, сынып қалады сол жерден. Өзіміз айтамыз ғой, біз қателігімізден сабақ алуымыз керек, сабақ алу арқылы біз өсеміз. Ал қазіргі жастардың көбісі, жалпы оның арасында өзімізде бар, жалпы өзімізде кәрдеп тұрған жоқпыз. Бірақ өзімізде солардың арасында бармыз, қателіктен сабақ алмай тез сынып қалатын жағдайға қатты бейімбіз. Енді осы қателікпен өсу, адам өз-өзіне есеп берген кезде ол міндетті түрде өзінің қателіктерін көре білу қажет, өзінің қателіктерін көре білу, өзінің қателіктеріне есеп бере білу қажет. Енді осындай сұрақ менің ойымда. Адам өзіне тым қатал қарау мен әділетті шешім берудің арасында қандай шекара бар? Өзіңе тым мысалға өз-өзіңе күнделікті бір міне мен таңда тұрамын, осы нәрсені істедім, бірақ сенің күндіз істеген нәрсең сенің ойыңнан шықпай қалса, сен ол өзіңе деген тым қатал қарау ма, әлде саған бір әділетті шешім ба сол? Өте жақсы сұрақ. Негізі көп адамдардан байқағаным дисциплинаны қаталдық деп ойлайды. Өзіме жасап жатырған қаталдық деп ойлайды. Мен ойлаймын, мысалы дейді, мұғалім болудың не екенін мен біреуге түсіндіріп бере алмаймын, егер ол адам мұғалім болып көрмесе. Мысалы айтады ғой, алма тұрады, алманы жеп тістеп көрмесеңіз, мен оның дәмін сізге түсіндіріп бере алмаймын. Дәл сол сияқты дисциплинаның рахатын, оның қаталдық емес екенін, керісінше еркіндік екенін мен түсіндіріп бере алмаймын адамдарға. Видео арқылы, көрініс арқылы сәл шет жағасын көрсете алуы мүмкін, бірақ адам оны өзі жасамаса толыққанды түсінбейді бәрібір. Және андай болады ғой, бір кемшілігіңді көре біл дейді. Кемшілігіңді көре білу адамға психологиялық бір әсер етеді деген оқып қалдым. Мысалы мен өзімде болатын осы уақытқа дейін біреу менің кемшілігімді келіп бетіме айтса, мен ол адамға ренжіп қалатын. Немесе сол адаммен араласып тоқтататын. Өйткені бұл менің кемшіліктерім бетіме айтып тұр. Адам сонда өзінің кемшіліктерін бір көре алу қасиеттеріне жалпы қалай тоқталамыз? Қалай өзін-өзі кемшіліктерін қалай дұрыс қабылдау керек? Бұл жерде мәселе адамның кемшілікке берген анықтамасында. Адам үшін кемшілік деген не? Өзінің кем тұсы, мысалы, кемшілігі. Оны қалай қабылдаймыз? Ол адамның түсінігіне байланысты. Мен ойлаймын, осындай құндылықтарға жақсы түсінік бере алу үшін адам көп кітап оқу керек. Көп оқу керек, оқи алмайтын адам болса көп тыңдау керек. Негізі білім ол аспаннан келмейді. Білімге қарай әрекет жасайтын, ақпараттарды естуге әрекет жасайтын, оқуға әрекет жасайтын ол мына біздің өзіміз. Жаңа да көп айтып кеттік, өзіміз. Өзгеге әсер ету үшін бірінші өзіміз, өзгеге үйрету үшін бірінші өзіміз деген сияқты. Біреуге бір нәрсе бере алу үшін бірінші өзіміздің бойымызда болу керек. Және қабылдау керек. Менің артықшылықтарым бар, бірақ артықшылық бар жерде кемшілік бар. Қазақ өте күшті айтып кеткен ғой, бір кем дүние деп.
бәрібір идеал адам болмайды. Адам соны қабылдап білу керек. Оны қабылдаудың да бірнеше жолдары бар. Мысалы, тағы да есеп берумен тікелей байланысты. Өз-өзіңізбен сөйлесіңіз деп айтқым келеді. Адамдар қиял деп қабылдауы мүмкін, бірақ жаңа да Әділхан ағай өте керемет айтып кетті ғой, өзіңді тану деп. Өзіңді тану да өзіңнен басталады. Бірінші, өзіңе сұрақ қою керек. Тіпті жаза алмасаңыз, электронды вариантта да қолдана алмасаңыз, тіпті өз-өзіңізбен сөйлесіңіз. Ең кем болмағанда, мен кіммін, жаңа ағай тағы да күшті сұрақ қойды. Мен кіммін, не істеп жүрмін, кемшілігім қандай, артықшылығым қандай талантым бар, неге әлім келмейді, неге әлім жетеді деген сияқты өз-өзіне адам сұрақ қояды, сұраққа жауап береді міндетті түрде. Осылай өзінің кемшіліктерін анықтайды. Және де адам алдын ала өзін дайындау керек міндетті түрде. Өзін дайындау үшін өзімен сөйлескен өте маңызды. Менің осындай кемшілігім бар, бірақ біз кемшілікті не істей аламыз? Әрине түзете аламыз. Жақсы. Енді сізге жаңа бір осындай сұрақ қойғым келген. Айтып жатырсыз ғой, жаңа кемшілікті көру үшін қандай үш сұрақ өз-өзімізге қоя алуымыз керек деген қойғым келген. Бірақ енді сұрақтың жауабы бірден белгілі болды. Мен кіммін, мен не істеп жүрмін және алдағы уақытта не істей аламын деген сұрақтарды қою арқылы адам өзінің кемшілігін тауып және өзіне бір жақсы әдет қалыптастыра алады дегіміз келеді. Енді сізді қорытындыласақ, подкастымызды қорытындылап, ең соңғы сұрақ қойғымыз келеді, ол өзі бөлім дейікші, сіздің тәжірибеңізге байланысты. Енді сізді осы жастармен жұмыс жасап жүрген, қазіргі таңда бірнеше марафондардың негізін қалаушы ретінде шақырып отырғандықтан, сіз өзіңізге дұрыс әдет беруде, дұрыс есеп беруде қандай негізгі сұрақтар қоясыз өзіңізге? Және өзіңізді сол жаңағы есеп бергенге дейінгі арай мен қазіргі арайдың арасында қандай айырмашылық бар, және өзіңізден идеал адам ретінде көре алдыңыз ба? Өзімді идеал адам ретінде. Жаңағы өз-өзің есеп бергенге дейінгі арай және одан кейін екеуінің арасында бір айырмашылықтарды, бір идеализмді көре алдыңыз ба? Негізі жастарға сондай бір жақсы дүниелерді насихаттау, семинарларға келу, подкасттарға түсу біздің өте керемет адам екенімізді негізі көрсетпейді. Мен сол дүниені айтып кеткім келеді. Керісінше, осындай дүниелерге қатысу арқылы, жасау арқылы біз өзіміз оны екі есе түсінеміз. Семинар арқылы басқаларға бір білімді, соның барлығын біліп тұрған адам ретінде көруіміз мүмкін, бірақ сол жерде біз екі есе түсініп кетеміз басқа адамдарға қарағанда. Сол үшін айтқым келеді. Бірақ мен өзімді идеал адам ретінде санамаймын ешқашан, бірақ өзімді пайдасыз адам ретінде де санамаймын. Шыны керек, ол мақтану емес, ол өзін жақсы көру. Мен өзімді үлгі тұтам деп негізі айтамын. Адам өз-өзін жақсы көру керек дейсіз ғой. Себебі басқалардың мотивациясына қарағанда өзімнің мотивациям өзіме қатты әсер етеді. Басқа адамнан мотивация естуім мүмкін, бірақ ол мені орнымнан тұрғызбайды. Өзімнің ішкі тәрбием, ішкі құндылықтарым, ішкі мотивация мені орнымнан тұрғызатын. Сол үшін өзгелерге қарағанда өзімді көбірек тыңдауға тырысамын. Бірақ өзімді көбірек тыңдау үшін көбірек білу керек. Көп ақпарат алу керек, оқу керек, чтобы өзіңіздің дұрыс жолда жүргеніңізді, дұрыс дүниелер тыңдап оқып жатқаныңызға өзіңіз сенуіңіз керек бірінші. Егер сондай дүниелер бойыңызда болса, құндылықтармен өмір сүретін адам болсаңыз, сіз айналаға аш болып қарамайсыз. Яғни ондай ақпараттарға аш болмайсыз. Ішіңіз толып тұрады, білімге, ақпаратқа толып тұрады, тек сіз сол құнды ақпарат бойынша әрекет етесіз. Ондай жерде ешқандай жамандық болмайды деп ойлаймын. Жақсы, құрметті достар, естідіңіздер ғой. Адам өз-өзін жақсы көру керек, өз-өзіне тағы да айтатынымыз есеп беру қажет. Жалпы Арай ханым, сізге көп рахмет. Бұл қысқа да нұсқа болса да көрерменнің көңіліне бір ой салатын, ой алатын сондай бір маңызды подкаст болды деп айта аламыз. Өйткені кез келген адам өзіне есеп беріп, кез келген адам өзіне жаңағы өзінің кемшіліктерін көре алмайды. Ол және 100% факт. Жалпы құрметті көрермендер, бізде бүгін екінші подкастымыздың екінші бөлімі, яғни өз-өзіңе есеп бер бөліміне арналды. Алдағы уақытта бізбен бірге болыңыздар. Бүгін біз тағы да естеріңізге сала кетейін, Абай Құнанбаевтың сөзімен аяқтағым келеді. Адам ең кем дегенде күніне бір рет немесе аптасына бір рет, ең болмағанда айына бір рет өз-өзіне есеп беру керек. Өзімізге өзіміз есеп беріп, бойымыздағы кемшіліктерді әрқашан көріп жүретін болсақ, бізден асқан өзімізден өзіміз
идеал жасайтын боламыз. Сондықтан да өздеріңізге есеп беріп, жақсы адам болып қалыптасып жүре беріңіздер. Жалпы келесі кездескенше сау, саламат болыңыздар.